біздер енді настройкасына келген жағдайда температура мен ылғалды қалай қоямыз? Яғни ол кезде S-ті басып тұрамыз 5-6 секунд. Міне температура градус дейді, яғни төмен қойсаңыздар болады, немесе жоғары. Тауық бөдене 37,8. Келесі бір S-ті бассаң, P-ны бассаңыздар, міне кешіріңіздер. Ылғалды қойсаңыздар 70 немесе 60-65 қалай қоятындарыңыз өздеріңізге керегін қойып аласыздар. Содан кейін осы памятті сақтандыру үшін S-ті басып тұру керек 5-6 секунд. Өзі автоматты түрде сақтайды. Енді терең настройкаларына келейік. Яғни глубокий настройки дейді. Оған келген кезде бізде P-ны басып тұрамыз. Яғни P-ны 5-6 секунд тоже басып тұрамыз. Бұл жерде бізде H, T деп шығады. Міне мысалыңыз T0. Келесіне барсаңыздар, P-ны мен бассаңыздар T1 шықты. Міне қарасаңыздар, келесіне T2, T3, T4 осылай кете береді. H деген бар, U деген бар. Яғни T дегеніміз бұл жерде температураға жауап береді барлығы. Ал H дегендер бәрі ылғалға жауап береді. Одан кейін U дегеніміз U подковая, яғни бұларымыз бізде переворотқа, проветривание сондайға жауап береді, яғни вытяжкеге, переворотқа бәріне. Енді бұл жерде настройкалар өздері қойылған, және де сол сияқты бізде де осындай қағаздар берілген кезде бұл жерде настройкасы жазылған, бәрін қалай қою керек екен. Яғни міне мына жерде тұр. Қазір осыған қарай сіздерге көрсетіп берейін. P-ны басаймыз 5-6 секунд. H, T0 шықты. T0 бізде H дегенде тұру керек. Олымыз дұрыс. T0-ымыз H-та тұрады. Келесі P-ны басамыз. T1 дейді. T1-ымыз бізде 0,1-де тұру керек. Яғни T1, қарасаңыз T1 бізде 0,1-де тұру керек. Ол бізде температура не дейді? Гистерезис, яғни өшіп қосылатын арасы коридор дейік. Мысалы 37,8-де өшеді, 0,1 алсақ 37-де 7-де қайтан қосылады. Сол сияқты. Өзінің әр функцияның өзінің мақсаттары бар. Жұмыс жасайтын. Енді H, T0-ымыз H болды, T1-ымыз 0,1 болды. Мен сіздерге айтып отырайын тез-тез, ары қарай өздеріңіз қарап аласыздар. Келесі T2 бізде задержка нагревті задержка жасау керек, ол бізде 0 тұру керек, ол қажеті жоқ. Задержка T2 дегеніміз. T3-іміз калибровка, оны мына жерде жазылып тұрады. Әр инкубаторды біздер калибровать етілеміз. Және де сол жазылған не бойынша, цифр бойынша осы T3-ті қоясыздар. Например, минус болса, минус 0,2 деп қоясыздар. Плюс болса, плюс 0,3 деп қоясыздар. Сол жерде жазылып тұрады. Қазір мына инкубаторымызда бізде 0,0 болып тұр. T3-іміз келесі бізде T4. T4-іміз бізде яғни жоғарғы температура. Яғни бұл жерде перегрев болып кетсе, вытяжка жұмыс жасайды. Яғни бізде 0,2-ден ас кетсе, яғни 37,8 қойдық. 37,8-іміз 38 болып кетсе, бізде уже вытяжка перегревке жұмыс жасайды вытяжкамыз. Міне ана жақта тұрған 4-ші вентиляторымыз. T4-іміз вытяжкеге жұмыс жасайды. T5-іміз төменгі температура, яғни төмен болып кеткен жағдайда бізде температурамыз қайтадан және айттық қосылады. Өшеді, және температурамыз өшеді. T6-ымыз бізде сигнализация, яғни жәнегі T6-ымыз мысалы температурамыз 0,2-ден асып кетсе, 37,8 қойдық, 38-ден асып кетсе, бізде сигнализация жұмыс жасай бастайды. Яғни шиқылдайды T6-ымыз. Ол бізде T6-ымыз бізде 3-те тұру керек, 0,3-те тұру керек. T4-іміз бізде 0,3-те тұру керек. Қазір T4-іміз 0,3-те тұру керек. T5-іміз бізде 0-де тұру керек. T5-іміз 0. T6-ымыз 0,3-те деп айттық. T7-іміз бізде 1 градуста тұру керек екен. Яғни T7-іміз бізде температурамыз 1 градустан төмен түсіп кеткен жағдайда бізде сигнализация ойнайды. T7. Бұл T7 функциясы көрдіңіздер ме? T7-ні біттік. Енді каждый параметр сохранить ету үшін P-ны басып тұрасыздар да, чтобы үлгеру үшін келесі настройкаға үлгермей қалуыңыз мүмкін. Міне қараңыздар, бізде сигнализация ойнады, яғни температурамыз заданныйдан төмендеп тұр. Яғни қараңыз 24 градус бізде қазір текущий. Ал негізі біздің задавать еткеніміз 37,8. Міне задавать еткеніміз 37,8. А мына соған сигнализация ойнап жатыр. Міне сигнализацияны мына жерде индикатор жазылып тұр.
P-ны бассаңыз, сигнализацияңыз қайтадан ойнайды. P-ны қайтадан бас қойсаңыз, сигнализациямыз тоқтайды. Осылай өшіріп қойсаңыздар болады. Енді бізде ылғалға келеміз. Ылғалымыз H-қа барамыз. P-ны басып тұрамыз. H0 бізде H-та тұру керек. H1 бізде 3-те тұру керек. Яғни бұл H1 дегеніміз ылғалдың арасы дифференциал және немесе калибр несі гистерезиясы қашан өшіп, қашан сөнеді деген сияқты. H2-міз бізде 0-де тұру керек. Бұл калибровка датчика. H4-міз жоғарғы предел влажность дейді, яғни жоғарғы H4-міз, H3-міз 0-да тұру керек. H4-міз бізде 5-те тұру керек. Яғни бұл жерде жоғарғы температура 5-ке барған кезде өшет, және вытяжкамыз неде жұмыс істеп тұрған, ылғалда жұмыс істеп тұрған вентиляторымыз өшет. Яғни 60 қойсақ, 60-та өшет, 55-ке барған кезде қайтадан қосылады деген сияқты. Тез істемесе, бұл қайтадан кетіп қалатын. H0 кетті. H болып, H1-міз 3 болу керек. H1-міз 3 қойдық. H2-міз 0-де тұру керек. H3-міз 0-де тұру керек тоже. H4 5-де тұру керек. H5-міз бізде 0-де тұру керек. H5-міз 0-де тұру керек. H6-мыз 5-де тұру керек. H7-міз бізде 10-да тұру керек. Келесі бізде бітті. Бұл ылғалымыз бітті енді. U деген переворотқа келдік. Және бір сақта қойық. Енді переворот U-ға келеміз. U1 дейді. Яғни U0 дейді. U0-іміз бізде қанша уақыт сайын переворот жұмыс істеу керек. Бұл жерде минутпен көрсетілген. Яғни U0-іміз мысалы 1 минут сайын жұмыс істеу керек. Я болмаса 1,5 сағат десеңіз, онда 90 деп қоясыздар. U0-ді 90 қыласыздар. Тура сол сияқты бұл переворот тоқтатқан кезде де U0-ді 0-ға қоясыздар. Яғни осыны 0-ға қойсаңыздар, перевороттарыңыз жұмыс жасамайды. Ал енді қазір 90-ға қойсаңыз 1,5 сағат сайын айландырып тұрады ары бері. U1-іміз бізде 40-та тұру керек. U1-іміз өйткені переворот қанша секунд жұмыс жасайды? Секунд бұл. Келесі U2 бізде U2-міз бізде переворот қанша рет жұмыс істеу керек деп тұр. U2 0 қоя береміз, оған разница жоқ, қанша істесе де бесконечно істей береді. U2 0-да тұру керек. U3 вытяжкамыз қанша уақыт сайын жұмыс жасау керек, яғни проветривание дейді, оны қоямыз. U3-ті біздер мысалы 1 сағат сайын дейік, 60 минут сайын жұмыс жасау керек, және де бұл вытяжкамыз қанша секундқа жұмыс жасау керек, яғни U4 мысалы 30 секунд сайын 30 секунд жұмыс жасайды. 1 сағат сайын 30 секундқа проветривание жасайды вытяжка. Осыны қайтадан сақтаймыз. Сақтадық. Осылай. Т дегеніміз температура, H дегеніміз ылғал, U дегеніміз переворотпен жәнегі неменеге вытяжкеге команда береді. Модель ZL7850A деген контроллер өте мықты, өте сертификатталған, сапасы өте жоғары контроллерлар.